Ассаламу алейкум, құрметлі талабалар. Біз бүгін мана қалқара ықтисади интеграция ба Өзбекстанның жаңа қам жәмиетіге кіріп барыш маузысы бойынша бүгінгі маруза дәрісімізді башлаймыз. Біз маруза дәрісімізді башламастан әвәлгі маузыларымызда көріп өткеніміздек, яғни қазіргі бақытта жаңа ықтисадиятыда екі тенденция амал қылмақта. Бір тамандан мамлекетлер ортасындағы иқтисади алақалардың рыбарланышы ва қалқара сауданың еркінләшуі болса, башқа тамандан мінтақаби дәрежедегі мамлекетлердің иқтисади чиқатынан яқынлашуы ва өзара алақаларыны рой беріп, оның нәтижесінде мінтақаби интеграция түзілмелер шәкілленмақты дедік. Ва шунга көрі біз бүгінгі қалқара иқтисади интеграция ба Өзбекстанның жаған қам жәмиетіге кіріп барыш мавзысы да біз күйдәге сауалларын көріп шығамыз. Яни, қалқара иқтисади интеграцияның мақияты, мақсады ва шәкілләрі ва қалқара иқтисади интеграцияның түрлі назарияларын көріп шығамыз. Ва шунингдек, жаһанның ең интеграцион түзілмәләрін баян қылып, ва ақырғы сауалымыз, яни, Өзбекстанның жаһан қам жәмиетіге кіріп барышы ва ташқы иқтисади алақаларының асасы йөнәлішлерін көріп шығамыз. Мана бұл бүгінгі көрілдіген маруызамыздағы көрілдіген сауалдар. Қалқара иқтисади интеграция жарайларыны тәтбиқ етіш, онда бюджетке келіші мүмкін болған муаммаларны хәл етіш ба мазкур жараянның ең самаралы шәкілләрін көрсәтіп берішке ба бұл барадагі түрлі назарияларының пайда болушы ба оның рыбожанышыға алып келеді. Бұндай назариялар қатарыға біз әлбатта не либерализм, корпорациализм, структурализм, не кеңшілік юнәлішлеріні көрсәтішіміз мүмкін. Бұл назарияларының ұмуми тәпсіп үшіні көрсетеді кей, олардың хар бірі қалқара иқтисади мұнасабатларының бір малым бір чиқатларыны ашып берішке, бұл барадагі муаммаларды хал етіш ба, яңге ғаяларыны рыбожландырышке қаратылгенлігі дадыр. Қалқара иқтисади интеграция бұл түрлі мамлекетлерінің иқтисади алақаларының барқарарлашып, чұқырлашып ва олардың рыбожланышы хамда өзара қожалықтарының бірлесіп жараянлары түсінеді. Яни, мана хурматлы талабалар, барша давлатларының хаммасы хам бу интеграцияге интилады ба унге харакет кылады. Мухтарам президентимиз да өз мурожатнамасыда интеграция масаласыга алахыда токталып өттү ва бүгүнкү күн тартибимизде 3 ташкилат менен интеграциялашуу масаласы коюлганлыгы. Булар Европа, Азия иқтисади иттифоқы, жаһан халқара сауда ташкилаты ва Европа иттифоқы билан хамкорлик қилиш ва улар билан шериклик тузишда янги битим тузиш ҳақида деб таъкидлаб ўтган эди. Халқара иқтисодий интеграция у миқёси жиҳатидан икки турга ажратиб ўрганамиз, яъни бу микро даражадаги интеграция ва қалқара дәрежедегі интеграция. Микро дәрежедегі интеграция бұл жарайан құдыты чиқаттан яқын жайлашкен мамлекетлерінің ортасыдагі түрлі тұман иқтисади мұнасабатларының шәкілләнші шу жүмледен чет елдердегі филиалларының тәшкіл етіш асасыда алып барылады. Қалқара иқтисади интеграцияда болса, бұл мамлекетлерінің иқтисади бірләшмелерінің шәкілләнші хамда иқтисади сиясатларының келішуі асасыда амалге ашырылады. Қалқара иқтисади интеграцияның ең асаси шәкілләрі, яғни бұл еркін сауда құдыдылары. Еркін сауда құдыдыларының тәшкіл етіліші ішкі базарларда мүлі тавар шіләп чықарушылар білен біргелікті, қаржи тавар шіләп чықарушылар ортасыдагі рақабатыны күчейттірсе, бір томандан бұл мүлі тавар шіләп чықарушыларының банкрот болуш қафуны ем күчейттірсін мүмкін. Лекін башқа тамандан алып қара келгенде мүлі тавар шіләп чықарушыларының шіләп чықарышыны такамилләштірілсе ва яңгіліклеріні жари етішкін үшін хам рахват яратшы мүмкін. Икінші, башқана әтфақы. Башқана әтфақы бұл иқтисади интеграцияның бұл шәклі
Еркин сауда құдудыларының фаалият қылышы білен бірге, егені ташқы сауда тарифлері орнатшыды ва үшінші мамлекетке нысватан егені ташқы сауда сиясатын юртшіні хам тақаза қылады. Біз албатта бүнге мысал тарихасы да Европа ұтфағыны келтіршіміз мүмкін. Үшінші, яни тулау ұтфағы. Тулау ұтфағы бұ мүлі валюталарының өзара еркін алмашчуы ва хысап кітапта ягана пыл бірлігінің амал қалышыны тәмейлейді. Төртінші, умуми базар. Бұ умуми базарге біз Европа ұқтысады итфағы, яки Европа умуми базарларыны мысал қылып келтіршіміз мүмкін. Албатта бұй ерді бажы төләулары, квоталар бекар қылынады, ба, башқа мамлекетлерден Европа базарге товарларының кіріп келіші бір қыл тәртіпте салынады, хамда умуми муаммаларны хал етіште егена сиясат өткізілады. Ақыргісі, яни иқтисади ва валюта итфоғы. Иқтисади ва валюта итфоғы бұл мамлекетлер ара иқтисади интеграцияның ең али шәкілі қысапланады. Халықара иқтисади интеграцияны тақаза қыладыған омиллар бу яни хужалик алоқаларининг байналмилалашуви ва глобаллашувидадир ва халқаро меҳнат тақсимотининг шуғурлашиги шунингдек миллий иқтисодиётнинг очиқлигининг кучайишидадир. Интеграция жараёнларини рағбатландируши асосий омиллардан бири яна бири миллий иқтисодий очиқлик даражасининг ошишидир. Очиқ иқтисодиётнинг ўзига хос белгилари шулардан иборат, яъни мамлакат иқтисодиётнинг жаҳон хўжалик муносабатлари тизимига чуқур киришганлиги ва миллий валюта конвертациясининг таъминланганлигидадир. Реал ҳаётда бир вақтнинг ўзида интеграциялашув ва интеграциялашувдан қайтишдан иборат иккита тенденция амал қилади. Bundan tashqari, ba'zi bir sabablarga ko'ra, turli mamlakatlardagi integratsiyaning turli elementlari bir xilda rivojlanmaydi. Shunga ko'ra biz integratsiyani quyidagi ikki turga ajratib o'rganamiz. Ya'ni qat'iy integratsiya va moslashuvchan integratsiya. Qat'iy integratsiyada bu mazkur jarayon ba'zi bir mamlakatlarda naf quruvchi hisoblansa, boshqa birlarda esa bu donor hisoblanadi. Ya'ni biz qat'iy integratsiyani bir tomonlama Нәпілі интеграция деп қам үйірділәді. Маслаш үшін интеграция, яғни бұл ікі тамалама нәпілі интеграция дейді. Бұл бір вақытның өзіде, бір вақытның өзіде, хам нәп құрушы, хам донор хам қысапланышы мүмкін. Халықара иқтисади интеграцияның асаси шәкілләрі, яғни интеграцион алақаға кірші еткен мамлекетлерінің иқтисади тарақия тұшқатыдан бір қыл дәрежеде болушы, хамда бір түрдегі қожалік тізімлерге еге болушы. Оларының худуди шығаттан яқынлығы, егена мінтақада жайлашкенлігі, хамда умуми шегереге еге болғанлығы дады. Шының білен бірге, яни иқтисади манфаатлар, маммаларының умумилігі, хамда оларына хал етшіде біргеліктегі харекетнің самара берішідедір. Қазіргі вақытта біз дүниеде жүді көпліге интеграцион құрықларыны көршіміз мүмкін. Біз ең ұшыларың ішіде ең асасесі, яғни ғарбы Европада, Европа ұтпағы, Шымали Америка бітімеді нафта, Асиятниш океаны мұнтақасыдаге Жәнуби Шарқи Асия мамлекетлерінің, яғни ассоциациясы. Европа ұтпағы бұ 1993 елді тәшкіл тапкен, бұ Европа ұтпағының ершілген нәтижелері дәстәбәл еркін сауда құдыды, башқана ұтфақы, үмуми базар, кейіншелік еса, яғни иқтисади ба валюта ұтфақыны тәшкіл етті. Яғни бүнгі күнді бұ Европа ұтфақыға мамлекетлерінің сафы күнден күнге артып бармақта, албатта бұ Европа ұтфақыға аза болуш үшін давлатлар күйдегі талапларға толы дәрежеде жауап беріш керек. Яғни демократияны кафалатлаушы тәшкілатлардың барқарар фаалияты, худуди тәртіптің орнатылышы ва үнге амал қылышы, инсан хуқларға амал қылышы ва кәмсаллы миллатларның химоя қылышы кәбі ва
ин, масалан, өз зимасыға азалық мажбуриятларын, шу жүмледен сияси, иқтисади ва валюта итфағы вазифаларыны алышке хар дайым таяр тұрш керек. Албатта, ұшпы талапларге тула дәрежеде жауап бере алайеткен давлатлар Европа итфағыға аза болышы мүмкін. Нафта. Бу еркін сауда тоғырсыдаги шумали Америка бітімі. Бу 1994 елден башлап, амал қылып башлады. Бу мамлекетлерге, яни Ақш, Канада ва Мексика мамлекетлердір. Бу мамлекетлерні, яни, масалан, алайлик, Ақшта Канадаге экспортның 75-80%. Мысалы, Ақштадан Мексикаға 65% экспорт қылышы мүмкін. Бу нафтаның Европа итфоқидан фарқи шундаки, яъни бу АҚШ, Канада ва Мексика ўртасидаги иқтисодий алоқаларнинг тенг нисбатларда эмаслиги ва бу гурух азолари ривожланганлик даражасини ҳам бир-биридан кескин даражада фарқ қилишларидадир. Жанубий Шарқи Осия мамлекетлер ассоциациясы. Бу ассоциация 1967 жылда ташкил тапкан. Бу гурухның өзіге хаслиги, яғни мамлекетлерінің иқтисодияты, Япония, Ақш, Осияның яңгі индустриал мамлекетлері иқтисодияты білен чамбарчас боғликлигидадир. Өзбекстанның жахан иқтисодиятыға интеграциялашуы, яғни Өзбекстан Республикасы бүгінгі күнде 130-тан артық давлатлар білен дипломатик мұнасабатлар орнатылген ва дүнияның 30-тан артық мамлекетлерді давлатымыздың елшіханалар фаалият көрсетіп тұрмақта, яғни Өзбекстан Республикасы бүгінгі күнде Бірләшкен Мүлләтлер Ташкілатының иқтисади муассасалары, Жохан Банки, Қалқара Банки, Қалқара Валюта Фонды, Қалқара Малия Корпорациясы, иқтисади тарихиятке көмекләшуші ташкілатлар кәбі ва башқа да Қалқара иқтисади маливий иқтисади ташкілатлар біләге аза болмақта. Яғни мана мұхтарам президентіміз өз мұражатнамасыда алақыда арал муаммасына хал етшіде халқара қамкарлікні күшайттырыш мақсадыда Бірләшкен Мүлләтлер ташкілаты білен түзілген арал денгізі мұнтақасыда инсан қапсызлігіні тәмилләш бойынша көп тамалама трас фондыға кәтті шәніш білен қарайтгерлігіні хам тәкітләп өткен еділі. Мына құрматлы талабалар, біз әлбәтті біламыз, мұқтарам президентіміз Бірләшкен Мүлләтлер Ташкілатының саммитіда өз ұшпу арал мұмасы бойынша хам өз байынаты білен іштірак еткен еділер. Бүгінгі күнде Өзбекстанның жаған көжелігіге интеграциялысу көп дәрежелі тізім сұпатыда амал қылады. Ба о күйдәгі дәрежелерге ажыратшымыз мүмкін. Яғни бұла, глобал дәрежедегі, трансконтинентал дәрежедегі, мұнтақалар ара дәрежедегі ба, мұнтақаби дәрежедегі интеграция. Бұ, әр бір дәрежедегі интеграцион алақаларының өзіге қос вазипалары мавжуд. Масалан, бірінші, глобал дәрежедегі интеграция. Глобал дәрежедегі интеграцияда бұл Өзбекстанның Бірләшкен Мүлләтлер Ташкілаты, Европа Қапсызлік ва Қамкарлік Ташкілаты, Европа Қамжамияты, НАТО, Жахан Банки бұл башқа ташкілатлар фаалетедегі іштіракі оның жахан қожалігіге, яна да кенгіра интеграциялашуыны тәмилләйді. Кенгісі трансконтинентал дәрежедегі интеграция болса, бұл қалқыра Трансасия иқтисади қамқорлық ташкілаты дайрасыдагі өзара алақаларыны яна да күшейттіріштен ибораттыр. Мана хар бір давлат, албатта транспорт, транзит салахияты имкониятларыны ва оны такамилләштіріште Марказий Асия мамлекетлері ортасыдагі интеграция жарайаларыны рываждандырышке алақыда рол ойнайды. Кенгісі, мұнтақалар ара дәрежедегі интеграцияда Өзбекстан Республикасы яңгі мұстақыл дәвләтлер мамлекетлері білен өзара интеграцияға ләшуге қарекет қылады.
ахыргысы, яни мынтахаби дәрәҗәдәге интеграция, хөрмәтле таләбәләр, бу тормыш тәрзе охшас ва менталитетигә иге булган кардаш халыкларны берләштерүче Марказий Азия мәмләкәтләр ортасындагы хамкорлыкны мустакемләш ва уны рывожлантырыштан ибораттыр. Марказий Азия мәмләкәтләре, хөрмәтле таләбәләр, бу без хаммабыз хам беләбез, бу алакадарлыклар мәмләкәтләрнең икътисадиятигә сезләрле дәрәҗәдә ижоби ta'sir ko'rsatmoqda. Mana bu 4 darajadan tashqari bunda yana bir istiqbolli, kuchli salohiyatga ega bo'lgan mintaqaviy tashkilotlardan biri, hurmatli talabalar, biz barchamiz bilamiz, bu Shanghay hamkorlik tashkilotidir. Bu Shanghay hamkorlik tashkilotiga bugungi kunda 6 davlat, ya'ni O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya va Kitoy mamlakatlar hamkorligida tashkil etildi. Hozirgi kunda mana Shanghay hamkorlik tashkilotiga xalqaro maydondagi uning nufuzi kundan-kunga oshib bormoqda, ya'ni u sezilarli darajada ortib boryapti va bu tashkilotga safidan joy olish uchun boshqa da turli mamlakatlardan o'z istagini bildirayotgan mamlakatlar sonida hozir ko'payib bormoqda. Shunday qilib, O'zbekistonning jahon hamjamiyatiga qo'shilishida dunyo mamlakatlari xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar bilan hamkorlikda hal qiluvchi o'ringa ega bo'lib, bu milliy iqtisodiyotning baynalmilallashuvini va uning rivojlanishini kuchaytiribsa hamda iqtisodiy taraqqiyotning yuqori bosqichga ko'tarishining eng asosiy tashqi omillaridan hisoblanadi. Mana hurmatli talabalar, biz bugungi xalqaro iqtisodiy integratsiya va O'zbekistonning jahon hamjamiyatiga kirib borish mavzusi bo'yicha sizlarga qisqacha bayon qilishga harakat qildim. Agarda sizlar o'zlaringizni tushunmagan savollaringiz bo'lsa, biz har bir guruh bo'yicha o'zlarimizning Telegram kanallarimizni ochib qo'yganmiz. Ushbu Telegram kanallarga sizlar tushunmagan savollaringizni jo'natsangizlar, men albatta ularga javob berishga harakat qilaman. Va shuningdek, bugungi xalqaro iqtisodiy integratsiya va O'zbekistonning jahon hamjamiyatiga kirib borish mavzusi bo'yicha sizlarga uyga topshiriqlar beraman. Ushbu topshiriqlarni ham sizlar Telegram kanallarimizga jo'natsangizlar, men ularni albatta baholab borishga harakat qilaman. Mana bu bugungi mavzumizning uyga berilgan topshiriqlari. E'tiborlaringiz uchun rahmat, xayr, sog' salomat bo'linglar.